Қарағандағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында «Жас Абай» спектаклінің тұсаукесері өтті. Қойылымда «Абай жолы» эпопеясының бірінші томы суреттеледі. Актерлер бала Абайдың ел билеуісіне араласу, қалыптасу кезеңін шебер ойнап шықты. Премьераны біздің түсіру тобымызда тамашалап қайтты. Қоюшы режиссер Нұрлан Жұманиязовтың айтуынша, елімізде хакімнің толысқан, дана кезін баяндайтын қойылымдар көп. Ал Абайдың жас шағын көрсететін спектакльдер жоқтың қасы. Драмада Абайдың алғаш рет ел билігіне араласуы, азамат болып қалыптасу кезеңі суреттеледі. Сондай-ақ Құнанбай мен Бөжейдің тартысы, одан туған Дау-Дамайға қатысты бала Абайдың өрелі сөз айтуы баяндалады. Жастардың толғанысын, жастардың келіспеушілігін, және де жастар не қалайтынын, және де тығырықтан қалай шығу жолдары бар екенін біз Абайдың үлгісімен қарағымыз келді. Сондықтан Абайдың толғанысы, Абайдың өте қатты өзінің ұлтын, қазағын, елін сүйімен қатар, надандыққа қарсы өзінің толғаныстарын, өкініштерін білдіруге, осы шығармада толығымен айтылады деп ойлаймын. Жас Абайдың рөлін Сәкен Сейфуллин театрының талантты актері Ахай Жұмамұратов шебер сомдап шықты. Данышпан тұлғаның болмысын ашу оңай болмады дейді ол. Әсіресе Қодар мен Қамқаның өлімін көргендегі Абайдың жан күйзелісін жеткізу қиынға соққан. Абайдың үлкен данышпан кезі емес, бұл жерде Абайдың жас кезі, бала кезі. Семейден енді ғана мектептен келіп, енді ғана әкесінің қасына келіп, ел билеуісіне араласқан кезі. Сондықтан бұл жас кезі, сондықтан ол жас мөлшері жағынан ондай қатты қиындық туған жоқ. Бірақ Абайдың, жаңа айтып отырмыз ғой, ойлау қабілеті өзгеше болғандықтан ол оңайға тиген жоқ. Сәкен Сейфуллин театрының актерлары премьераға бір ай дайындалған. Сахналық киім үлгісі, музыка мен декорация, актерлар шеберлігі бәрі үйлесіп тұрды. Сондықтан болар көрермендер қойылымды 2 сағат тапжылмай тамашалады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, хабар 24, Қарағанды облысынан.